Быйыл Анадолыда ұлттық домбыра күні ерекше атап өтілді. Бірінші шілде күні басталған ұлық мереке үш күн тойланды. Түркиядағы меншікті тілшіміз Меруерт қанағат тарқатады. Қасиетті домбыраның қоңырыны Түркияның әсем тарихи жерлерінде күмбірледі. Түрлі ұлт өкілдерінен құралған өнер майталмандары Рим императорлығы тұсында негізі қаланған Анкара қамалы сахнасында өнер көрсетті. Қойылым шаһардың ең биік нүктесі Эстергон қақпасынан жалғасты. Мажарстандағы Османлы сарайының көшірмесі Анкараға келетін әр туристтің табан тірейтін жері. Сондықтан түркінің ең көне музыкалық аспабы тарихи жердің шырайын одан сайын ажарландырды. Домбырашылар шаһардың қақ ортасында бой көтерген елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ескерткішімен Түркістан сарайында өнер көрсетті. Құрманғазының балбырауын күйі қала тұрғындарына көтеріңкі көңіл күй сыйлап, кейбіреуін таңғалдырды. Аталаймен Акира, бірі түрік, екіншісі жапондық домбырашы. Сері жігіттер домбырашы атағына әбден лайық, екеуде домбыраның құлағында ойнайды. Pandemi dönemi çok zorlu geçti. Pandemiyaga baylanısta biz dombranı online yüründük. Себебі әр қалада тұрамыз, кейбіріміз аспаппен бірінші рет таныстық. Бір-екі күй білетіндер де бар. Домбыра шеберлерімен бір сахнада өнер көрсету жақсы тәжірибе болды. Енді бұл аспапты жанымнан тастамаймын. Мен үшін өте қызықты өтті. Себебі Түркияның шартарабынан қаншама кісімен таныстым. Оркестрмен өнер көрсеттім. Музыкант ретінде есте қалар оқиға болды. Фестиваль жөнінде анам хабар берді. Бірден қатысқым келді. Дайындыққа барып, өзгелермен бірге тарттым. Үйге келген қонақтардан домбыра фестивалі туралы естідім. Көп ойланып қатысамын деп шештім. Себебі домбыра тартуды жақсы көремін. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы. Елорда күнімен ұлттық домбыра мейрамына орайластырылған шара түрік тарихи мұражайымен саябағында өткен концерттік кешпен жалғасты. Елдің әр түкпірінен жиналған 50 кісілік топ күй тартып халық әндерін орындады. Арасында Ноғайдың халық әртісі Арсланбек Сұлтанбеков те бар. Түрік тарихи мұражайы мен саябағы санаулы күн бұрын ашылған. Ресми тұсаукесері болмаса да аудан әкімшілігі қазақтың ұлттық күнін тойлауға рұқсат беріпті. Үш күн болды домбыра фестивалін өткізіп жатырмыз. Жалпы бұл домбыра фестивалін негізінде өткен жылы өткізгіміз келген, бірақ пандемияға байланысты өткізе алмады. Бірақ өткен жылы онлайн шеңберде өтті. Бұл домбыра күн тек қана Анкарада емес, басқа қалаларда да жасағымыз келді. Шара соңында фестивальге қатысушылар марапатталып, ұлттық мұраны насихаттауға қосқан белсенділерге арнайы сыйлықтар берілді. Сондай-ақ елден әкелінген 50 аспап шетел азаматтарына тарту етілді. Меруерт қанағат, Түркиядан.